Бүгін Ноғай ұлтынан шыққан талантты суретші Әлібек Қойлақаевтың Қорқыт даласы атты көрмесінің ашылу рәсімі болды. Көркем сурет галереясында өткен мәдени шарада график суретшінің 40-қа жуық еңбегі қойылды. Көрме Қызылорда қаласының 200 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған. Әлібек Баймұратұлы дарынды суретші ғана емес, сәнді киім үлгілерінің дизайнері, кітап иллюстраторы. Ол қауырсынды тушты сәтті қолдану арқылы қиялындағы бейнеден керемет картина салудың шебері. Өз еңбектерінде ата-бабаларының салт-дәстүрін арқау еткен. Көрмеден Ноғай мәдениеті тарихынан сыр шертер оқиғалар, тұғырлы тұлғалармен қоса Шыңғысхан, Томиристің образдарын да кезіктіруге болады. Көңіл қуантарлығы мәңгілік өмір сырын іздеген Қорқыт атаның бейнесі көрмеде картиналар тізбегінің алғы шебін бастап тұр. Қызылордада біріншілей болып тұрмын. Өзім Ноғай районынан, Ноғай мілеттен, өзім Ноғайман. Көрмелер жасаймын, ем симпозиумларда Ноғай халқын, Қазақстан Ноғай халқын білдіріп, көрсетіп жүремін. Қызылорда халқына ұрайман, үлкен үстемділіктер, қала өссін, әрдайымда халықаралық художниктарды шақырсынлар, танысайық, Ноғай халқымен қазақ бір-бірсін күшлі танысын деп сондай ойларым бар. Көрмеде сөз алған облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстемов қазақ бейнелі өнерінің тарихына тоқталып өтті. Сондай ақ Ноғайлық суретші Қойлақаевтың құнды дүниелерінің мән маңызы ерекшелігі туралы пікір білдірді. Қазақ бейнелі өнерінің алғашқы кәсіби сілемдері осы біздің сырдың бойында қалыптасты деп айтуға толық негіз бар. Өйткені Қызылорда қаласы 1925-29 жылдары астана болған кезеңде осы жерде ең алғашқы Қазақстан суретшілерінің сурет көрмесі Қызылорда қаласында ұйымдастырылды. Ноғайдың суретшісі Әлібек Қойлақаевтың, Әлібек бауырымыздың сурет көрмесі бүгін өздеріңізге ұсынылып отыр. Мен жалпы Әлібек бауырымыздың осы шығармашылығымен танысқан кезде өздеріңіз қарап отырсыздар. Жаңа жоғарыда айттық, суретші ол уақытты тоқтата алатын құдірет иесі деп. Ал енді Әлібек бауырымыздың шығармашылық жолын қарайтын болсақ, оның ішінде мына картиналарына қарайтын болсақ, бұл тарихи графика және сюрреализм бағытындағы суретші екенін байқаймыз. Қылқалам шебері Ресей мен Қазақстан аумағындағы суретшілер форумдарына белсене қатысып келеді. Әлемнің әр елінен келген суретшілермен тәжірибе алмасып, өзінің жеке көрмелерін ұйымдастыруды әдетке айналдырған. Өнер иесі Мәскеу, Түркия елдерінде де көрмелер ұйымдастырып, өнер сүйер қауымның лайықты бағасына ие болған. Қазіргі таңда білікті маман өзі жинаған мол тәжірибемен бөлісуді көздейді. Шығармашылық иесі 18-24 маусым аралығында сыр елінің жас суретшілерімен шеберлік сағаттарын ұйымдастырып, дәріс беретін болады. Халықты рухтандыру, қарап отырсаңыз, оның суреттерінде батырлық, қайсарлық, өжеттілік біздің қазақ халқына тән мінездер көркемдеп суреттелген. Сондықтан сол мінезді мына біздің жас буын бүлдіршіндеріміз, балаларымыз, жас суретшілеріміз сол рухтанса, елге деген сүйіспеншілігі, елге деген жауапкершілігі, махаббат оянса деген сондай ниетіміз болды. Қашанда да өнер атты құдірет халықтың ұлылығын ұқтыруға қызмет етеді. Рухани өмірімізге көрік беретін құдіретті өнердің бүгініміз бен ертеңімізді нұрландыра түсері айқын. Ал Әлібек Қойлақаев еңбектері жүрегіңізге жігер беріп, қайратыңызға қанат бітіреді. Өйткені шебердің туындыларында тарихи таным мол. Айғаным Құрмашева, Иса Шәріпов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.